Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы тікелей байланысқа Сарқан аудандық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы міндетін атқарушы Гүлвира Оспанова мен сөйлесеміз. Гүлвира Жанысқызы, менің даусым сізге анық естіле ме? Иә, естіліп тұр. Сәлеметсіз бе? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Аудандағы ахуал қалай қазіргі кезде? Ауданымыз Сарқан ауданында эпидемиологиялық ахуал тұрақты қазіргі уақытқа дейін. Бетперде бағасы қанша болып жатыр? Ең бірінші содан бастайықшы, өйткені COVID басталды, осындай ауру бар екен, сақтану керек деген кезде барлығымыз жапа тармағай бетперде іздегенбіз, иә? Таппай қалған кездерде болды. Былайша айтқанда соңғы мынау айларда 6 айда 7 айдың көлемінде біз басымыздан біраз тарихи дүниелерді өткердік қой. Иә, бетперде бағасы қазір бізде дәріханаларда 30 теңгеден ұстап тұр бағасын. Жеткілікті халық кіріп бетперде сатып алуға қазір мүмкіндіктері бар. Гүлвира ханым, мынаны айтыңызшы, мысалы сіз негізі дәрігерсіз, медициналық бетперде және тігіншілер тіккен кәдімгі матадан жасалған бетперде. Осы екеуінің қорғаныс жағдайы, қайсы тиімді, қайсын таққан дұрыс, енді кейбіреулер жаңағы өзі бренд компаниясының несін жазып ап тағып жүреді матадан шүберекке, әртүрлі дүниелер бар, бірақ ең дұрысы, ең абзалы қайсы? Ең абзалы енді медициналық бетперде деп айтамыз ғой. Енді бірінші карантин кезінде бетперде жоқ болғаннан кейін халық өздері тігіп сатып алып мүмкіндіктер болғаннан кейін бағасы ұшып кеткеннен кейін қолдан бетперде тіпті тігіп басты. Енді қазіргі уақытта біз енді көбінесе айтамыз медициналық деп айтасыздар, иә? Енді оны мен сұрап жатқаным, сән әлемінде де енді киімдерін қызыл киім кисе, қызыл шүберектен тігілген бетпердені тағып жатады, бірақ негізі шүберектен тігілген бетпердеге сіздер қарсы болмайсыздар. Ең бастысы адамда бетперде болса болды ғой, медициналық болмаса да әйтеуір айыппұл салынбайды, солай ма? Иә, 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 солай. Сіздер осы екінші толқынға дайындық барысында қандай шаралар қолданып жатсыздар? Біз енді Сарқан аудан екінші толқынға дайын деп ойлаймын. Қазіргі медициналық дәрігерлер бойынша біз күнде кешке жақын жиналыс өткіземіз. Одан кейін үйлер дәрі жоқ емес қазір, дәрімен қамтылған, бетперделермен қамтылған. Екінші толқынға дайын біз деп айталамын. Дайын біз демекші, дәл қазіргі уақытта қанша адам ауырып жатыр? Бізде қазіргі уақытта Сарқан ауданы бойынша өсу қарқынымен 69 адам ауырып жатыр. Оның ішінде бізде 4 жасқа дейінгі бала 12, одан медицина қызметкерлері 8 жағдай, қарым қатынастағылар 12 жағдай, жұмыссыз адамдар 7 жағдайға 69 адам осы коронавирус инфекциясымен ауырып жатыр. Ауырған. Ауданда сіздерде жұқпалы аурулар ауруханасы бар ма? Олар қазір қайда деп жатқан ғой емделушілерді? Қазір жұқпалы ауруханасы бізде қазір бар. 30 орынға дайындап қойдық коронавирус инфекциясымен тірген, бірақ та қазіргі уақытта бізде екінші толқынға 6-7 адам тіркелді. Осы күнге дейін 19 қарашадан бастап Талдықорған қаласы жұқпалы бөлімінде 3 адамымыз жатыр. Қазір ем қабылдауда, қалғаны домашний карантинде, үй карантинде 14 күнге. Үй карантинімен кәдімгі жұқпалы аурулар ауруханасында жатқан адамдардың айырмашылығы неде? Жаңағы сырқатының несі, жас ерекшелігі ме, қайсын жатқызып, қайсын үй карантиніне қалдырасыздар? Клиникалық белгілері барларды, тұмау,
ыстығы көтерілген клиникасы белгілерді біз сразу бас дәрігерімен ақылдасып талдықорған жұқпалы бөлім жұқпалы ауруханасына жіберілеміз. Ал үй клиникасызда 4 күнге үй карантинге қалдырамыз. Өкпен жасанды желдету аппараты ауданда жеткілікті ме? Жеткілікті 12. Өкпенің жасанды желдету аппараты бізде март айынан бастап, осы уақытқа дейін толық 12 аппараты бар. Наурыз айынан бастап. 30 орын бар, 12 аппарат бар. Дұрыс түсіндім ғой, иә? Бүкіл ауданға енді ол жеткілікті деп ойлайсыздар ма сіздер? Енді қазіргі уақытқа жеткілікті деп ойлаймын. Лайым, солай болсын. Мектептердің жағдайына тоқталайықшы. Екінші толқында ең бірінші бейресми ақпаратқа сүйенсек, егер балаларға қауіпті екен деген секілді дүниелер айтылды. Одан кейін біз қазір мектептер бізде жұмыс жасап тұрған жоқ. Жұмыс жасағанда штаттық режимде жұмыс жасайтын мектептер бар. Дегенмен де балалардың көбісі онлайн білім алып жатыр, иә? Осыған тоқталып өтсеңіз дәрігер ретінде. Біздің Сарқан ауданында 30 мектеп бар, соның ішінде 20 штаттық режимде мектептер оқып жатыр. Оның ішінде оқушылар саны 3711 оқушы қазір мектепте. Ал мектепте оқу... Балабақша саны 20. Мектепте оқитын оқушылардың қауіпсіздігін түсіндіріп беріңізші, олар қалай енді бар оқиды штаттық режимде, бала аз дегенмен де оны сақтау шаралары сіздердің тараптан жүргізілді ғой, осыны түсіндіріп берсеңіз. Мектепте күнделікті таңертең сүзгі термометрия жүргізіледі. Медицина қызметкерімен бірге. Таңертең балаларды мектепке сабаққа қабылдап алады кіреберісінде. Жезі режим түгелі сақталынады. Егер де балаларын пирометрмен тексергенде температурасы болса, ол балалар үйіне қайтарылады. Мектепке қабылдап еді. Күнделіктен осы өткізіледі. Осы уақытқа дейін сіздерде балалар тіркелген жоқ па, иә? 14 жасқа дейінгі бала тіркелді осы екінші толқында. Екінші толқында 4 бала тіркелді, оның ішінде біреуі ұйымдастырылмаған, үшеуі 14 жасқа дейінгі 2 мектептен тіркелді. Олар офлайн оқиды, тіркелгеннен кейін клиникасы жоқ боп, үйлеріне 14 күн карантинге алынды, ал мектепті неге онлайнға жіберілді. Класс. Мынау Шалғайда орналасқан ауыл тұрғындары ковидке шалдықса, оны қалай орталыққа жеткізесіздер, осыны ұйымдастыру жолдарын түсіндіріп беріңізші. Яғни мен түсінгенім, мысалы, аудан орталығының өзінен сіздер Талдықорғанға жіберіп жатырсыздар, иә? Ал орталықтан тіпті Шалғайда орналасқан ауыл тұрғындарының жағдайы қалай болмақ, оларды ұйымдастыру жолдары? Алыс ауылдарда, мысалы, нете мобильный топ құрылған өз жерде. Мобильный топ жұмыс жасайды. Өзінің амбулаторный ауруханасына жүгінеді. Сөз фильтрден өткізген. Содан кейін клиникалар белгілері бар болса, мониторинг группа өзінің жұқпалы бөліміне алып келеді. Мониторинг группа жұмысы. Ересек адамдарға қарағанда балалар бұл ауруды өте сондай шыдамдылықпен, төзімділікпен көтереді деген секілді де бір ақпараттар бар. Осыған дәрігер ретінде қалай жауап бересіз? Енді балалар оқушылар арасында тіркелуі, балалар көбінесе ауырады дегені, балалар енді сақ жүрсе, витаминдерді көп қабылдаса деп ойлайым енді. Осы уақытқа дейін бізде екінші толқында 4 бағана тіркелді. Мынау осы уақытта жыл сайын бізде негізі тұмаумен күресетін едік, иә?
сіздердің жұмыстарыңызда тұмауға байланысты еді. Дәл қазір кезде ол қабаттасып жатыр. Яғни бұрын адамзатқа беймәлім COVID деген індет қосылды. Тұмау және COVID. Сіздердің жұмыстарыңызды қиындатып жіберген жоқ па? Қиындатып жіберді. Тұмауға қарсы екпе жоспар бойынша жасалды. 3772 100% егілді. Яғни бас тартқандар болған жоқ? Бас тартқандар болған жоқ, 100% егілді. Сіздердің ауданға берілген ампуланың, яғни екпенің барлығын қолдандыңыздар ғой, сонда? Оны қалай жүзеге асырдыңыздар? Әдетте бізге хабарласқан аудандар айтып жатады. Бас тартатындар бар, өйткені теріс ақпараттар беріледі. Немесе діни көзқарастағылардың көбісі екпеден бас тартады дейді. Сіздерден бәлкім өздеріңіздің бір нелеріңіз бар шығар, әдістеріңіз бар шығар, қалай 100% егілді екпе тұмаудың? Интернет жүйесіне осы тұмауға қарсы екпе туралы жұмыстар атқардық. Одан кейін больница, орталық больницаның қызметкерлері арқылы жұмыс атқарылды. Халықпен жақсы жұмыс жүргізілді деп. Соның нәтижесі дейсіз ғой, а мобильді топтың құрамында кімдер бар? Өйткені әкімнен сұхбат алсам да, сіз секілді дәрігер, яғни осы эпидахуалды бақылаушыдан сұхбат алсам да, барлығын мобильдік топ шешіп отыр, мобильдік топ бізге жеткізіп отыр деп айтады. Сізде жаңа Шалғай аудандарды қалай реттейсіздер десем, мобильді топқа сілтеп отырсыздар. Демек, мобильдік топтың құрамында кімдер бар, ол қалай жұмыс істейді? Медицина қызметкерлерінің өздерінің 7 мобильдік топ құрамы бар. Диспансердің учетта тұрғандарды қадағалап отыратын ауылдық округтерде. Ал енді Сарқан ауданы бойынша бізде 15 мобильдік топ құрылған. Сарқан аудан әкімінің бұйрығымен. Оның ішінде біреу Сарқан қаласының мобильдік топ, қалған 14-і ауылдық округінің мобильдік тобы. Оның ішінде жататын бізге кіретіндер, мобильный топқа кіретіндер РОВД-ы мен жаңағы аудан әкімінің ішкі істер министрлігінің ішкі істер бөлімі мен аудан әкімінің әкімдері. Дәл қазіргі уақытта COVID-ке шалдыққан адамды сіздер қалай тауып жатырсыздар? Олар бірінші тұмаумын деп сіздерге жүгіне ме, осын түсіндіріп беріңізші. Тұмаумен шатастырулар болып жатыр ма, жоғалде бірден COVID-ке өздер күдіктене ма, мысалы, тіркеген адамдардың COVID екенін қалай анықтадыңыздар, олар сіздердің алдыларыңызға қалай келді? Олар шағымдарымен келеді, клиникалық белгілері барлар шағымдарымен келеді. Сығым көтеріліп тұр, өзімді әлсізденіп тұрмын деп, сол кезде мобильный топты жұмыс жасап, COVID анализіне, жаңа ПТР анализіне, зертханасына анализ алғаннан кейін осындай нәтиже шығады. Ал неден клиникасы жоқ белгілерден ол кісілер көбінесе қаулы бойынша бізде дәрі қор жеткілікті ма? Дәрі қор жеткілікті. Негізі, мысалы, жаз мезгілінде бірінші толқу басылған кезде әртүрлі емдеу шаралары қолғалды. Қойдың сорпасы көмектеседі екен деді, қымыз жақсы көмектеседі екен деген секілді әңгімелерді естідік. Қытайдан келген дәрілермен де дәрілер тұсынғанын айтқандар да бар. Осы туралы не айтасыз, қалай емделеді жалпы ақпараттандыру беріп өтіңізші COVID-ке байланысты дәрігер ретінде? Сіздің сондай Қытайдан келген аты белгісіз, бізге беймәлім дәрілермен емделгендерді кезіктірдіңіз ба сіз? Жоқ, ондайды кезіктірген жоқпын. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені қандай ауырып сезініп тұрсаң да дәрігерге жүгіну қажет деп ойлаймын.
республиканың бас санитарының қаулысы негізінде сіздер қалай жұмыс жасап жатсыздар? Республиканың бас санитарының қаулысымен жұмыстар атқарылуда. Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің 20 қараша айындағы 20 жылғы қаулысымен барлық індетке қарсы жұмыс жасауға мемлекеттік кәсіпорындарды және кәсіпкерлер қарапайым тұрғындардың карантин ережелерін сақтау бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалы карантиндік режим дегенде бізде қазір 60-40 деген режим бар, иә? 40% ғана жұмыс табып, қалғаны қашықтан жұмыс жасау керек. Қандай мекемелер сіздерде осы тәртіппен жұмыс жасап жатыр? Салық комитеті, ауданшылық әкімі, почта. Почта қызметкерлері. 30-дан жоғары қызметкер. 30-дан жоғары қызметкерлер. Егер мысалы сіз бағана айтып өттіңіз, дәрі-дәрмек қоры бізде жеткілікті және масканың бағасы да қадағалауға лайықты, бекітілген бағада жұмыс жасап жатырмыз деп. Егер де олар жаңағы бас санитар бекіткен бағадан, біздегі қаулы бойынша бағадан жоғары болса, өсіріп жіберген болса, қандай шара қолданып жатсыздар? Ондай факт тіркелді ме ауданда? Ондай тіркелген жоқ. 30 теңгеден бағасы жоғары болған жоқ әлі. Той томалақ жиын жасауға байланысты айыппұлдар салынып жатыр ма? Әлде тағы да ондай тәртіп бұзған жоқпыз деп жауап бересіз бе? Сарқанда ешқандай жиын тәртіпке байланысты? Айыппұлдар салынды карантин кезінде қазіргі уақытта 10 айыппұл салынды. Жеке тұлғаға 3, жеке кәсіпкерлерге 7. 1,551,870 теңгеге айыппұл салынды. Негізі сол көбінесе жиын той томалақтар ғой, иә? Олар қоғамдық орындарда. Қоғамдық тамақтану орындарында, иә? Ал жеке адамдардың тәртіп сақтауы қалай? Жеке адамдарда, жеке тұлғаға біз 3 айыппұл салынды. Жұмыстар атқарылып жатыр. Балабақшадағы шектеулер, қазір балабақшаға, балабақшада бір топта қанша балалар бала бара алады? Қазір бізде Сарқан ауданында 20 балабақша істеп тұр, оның ішінде кезекшілік топта 283 бала қабылданып отыр. Мысалы, екінші толқын деп айтып жатырмыз ғой. Екінші толқын деген сөз біз үшін, еліміз үшін өте бір үрейлі сөз. Біз тіпті коронавирус деген сөздің өзінен қорықпаймыз, ковид деген сөздің өзінен де қорықпаймыз. Екінші толқын дегеннен қатты үркеміз, өйткені бірінші толқындағы біз талай жақындарымыздан, туыстарымыздан, достарымыздан айырылдық. Осы екінші толқындағы нақты жоспарлы меже қандай? Егер сіздер күткендегіден де жаңағыдай күтпеген жағдай орын алса, сіздер қандай шаралар қолданасыз? Осыны тарқатып айтып беріңіз. Қазіргі уақытта біз халықта ақпараттандырып отырмыз. Интернет желісі арқылы мобильді топтар жақсы жұмыс атқарып жатыр. Автобекетте радио дәрістер оқылады күнделікті. Одан кейін 10 еріктілер тобы бар бізде. Олар көшелерде маска кию ережелерін, әрдайым шыққан қаулыларды таныстырып, карантин режимін қалай сақтау керек екенін жұмыстар атқарылып жатыр. Гүлвира Жанысқызы, сұхбат бергеніңізге рахмет. Ауданыңызға амандық тілейміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермен, сіздер Жетісу арнасынан онлайн сұхбат бағдарламасын көрдіңіздер. Бізде бүгін қонақта Сарқан аудандық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы міндетін атқарушысы Гүлвира Оспановамен әңгімелескен едік. Ел аман, жұрт тыныш болсын.